Біраз адам шулады екен деп мен мандатымды тастап, мандат мемлекет депутаттың мандаты ол ойыншық нәрсе емес. Бизнес үкімі шыққанда ол сіздер былай кішкене заң жүзінде білу керек қой. Үкім шыққанда ол заң күшіне енген жоқ. Ол мен екі ұлымды да кінәлі деп есептемеймін. Апелляция береді, адвокаттар жұмыс жасап жатыр. Олар бүгінгі күнде егіс дала жұмыстарымен айналысып жатыр. Осыдан 33 жыл парламенттің депутаты болған азаматтың, Қазақстанның тәуелсіздігін жариялаған, Қазақстанның символикасын, алғашқы конституциясын қабылдаған азаматтың бірімін. Мен елім, жерім үшін қызмет жасаймын. Менің қазақстандықтарға көп пайдам тиеді. Сіздер менің жанымды жемеңіздер. Әрқайсыңыздар ата-анасыздар. Оны уақыт көрсетеді. Ұл қыз тәрбиелеп осыздар. Ал бір жерден жаңа бірде іліп тауып алып тұрып, бір-бірімізді жаңа шұқылағанды қою керек, құрметті ағайын. Мен мемлекетке, мына қазақ халқына қызмет жасаймын. Менің пайдам көп тиеді. Осы әсіресе ауыл шаруашылық мәселесінде. Мемлекеттің азық-түлік қауіпсіздігі мәселесінен бүгінгі мен өзімді ойымды айттым. Қалай ауыл шаруашылығын жүргізу керек? Осы мәселе жөнінен біз көп мәселені қолға аламыз. Өнен кейін мәселен біздің мынау ауыл партиясының сайлау алды халыққа берген уәдеміз бар. 700 мыңнан астам бізге сайлаушылар дауыс берді. Сондықтан бізге бір атты бөлімде біраз адам шулады екен деп мен мандатымды тастап, мандат мемлекет депутаттың мандаты ол ойыншық нәрсе емес. Халықтың үлкен берген сенімі. Сондықтан мен халықтың сенімін ақтаймын. Кеудемде жаным соғып тұрса, мен қазақ үшін қызмет жасаймын. Мен қысқаша айтайын дегенім осы. Ардақты әріптестер, алдымен сіздерге ризашылығымды білдіргім келеді. Балаларыма байланысты туындаған мәселе бойынша көптеріңіз депутат, әріптес ретінде қолдау көрсетіп жатырсыздар. Моральдық жағынан әділдік танытып, құқықтық жағынан сауаттылық білдіргендеріңізді жоғары бағалаймын. Балаларымды кінәлі деп есептемеймін. Олар әділдік үшін күреседі. Апелляциялық сотқа жүгініп, абыройын қорғауға мүдделі. Ендеше мен мәжілісте не үшін кетуім керек? Ауыл тұрғындары, шаруалар, өзімді сайлаған ауыл партиясы маған үлкен үміт артып отыр. Көптеген өткір мәселелерді қолға алып жұмыс істеуім керек. Бүгінгі депутаттық сауалым солардың бірі. Егер регламент уақытынан шет шықсам, ғафу етіңіздер, кешіріңіздер.